Өзбекстан 2030 жылға қарай мақта экспортынан бас тартуы мүмкін. Оның орнына туризм саласын дамытып, түсетін пайданы 5 миллиард долларға дейін жеткізбек. Қазіргі көрсеткіш 1 миллиардтан асады. Мақта егу тоқтағанымен тоқыма өндірісі үзілмейді. Тәуелсіздік жылдары мемлекетте кластерлік шаруашылық құрылып, осы салада жұмыс істейтін 350 фабрика бой көтерді. Ондағылар шикізатты өңдеп, дайын тауар жасауға бейімделді. Ала шапанда ағайын ақ алтын аталып кеткен өнімнен емес, саяхатшылардан кіріс көбейгенін айтып отыр. Елде бір мезетте 120 мың саяхаттаушыны қабылдауға жағдай жасалған. Оны еселеу үшін жаңадан 4 мың қонақжай салу жобасы басталып кетті. Ташкент Самарқанд және Ташкент Әндіжан арасын жаңа авто дәлізбен жалғауда жоспарда бар. На 31 декабря 2022 года қазір елде 1564 қонақ үй бар. Сала қарқынды дамып келеді. Пандемия кезінде сырттан келушілер азайғанмен, Өзбекстан ішінде саяхатта үрдісі жанданды. Оның үлесі 12 миллион адамға жетіп жығылады. Дегенмен шетелдік меймандарды көбірек қабылдау маңызды. Сондықтан мемлекет биыл 7 миллион турист қабылдауды жоспарлап отыр.